Енді мына акида мәселесіндегі бір кішкене тоқталып кетейік. Мына қазіргі күнде акида мәселесінде Алла субхана ва тааланың арштың үстінде деп Алла тааға мекен беріп адасып жүрген бауырларымыз бар. İmam Cafer-i Sadık bu kısı, İmam Cafer-i Sadık İmam Ebu Hanife'den 200 yıl altın kayıtsı boğan, 148. hicrede kayıtsı boğan. Bu kısı Ahl-i Beyt'ten boğan, yani Peygamber'in urpağından boğan. Peygamber'in urpağı kimden tarih etse? Ali Rasulullah Hanif'in Fatıma degen Peygamber'in kızı var. Ali Rasulullah Hanif'in bir neşe yeri. O kısıdan tarih edinler Ahl-i Beyt deydi, Peygamber'in urpağı deydi. Bunu olsa İmam Cafer-i Sadık, tıpten İmam Ebu Hanife Rahimetullah'ın özünü de sögüs beretin adam bolgan. İmam Ebu Hanife'nin özü İmam Cafer-i Sadık'ı tıңдайтын bolgan. Sol kısa айтады. Men zaama anna Allah ala şeyin au fi şeyin au min şeyin faqad eşreke dedi. Kim Allah Teala'nın dedi bir nersenin üstünde deyip bilse, bir nersenin içinde deyip bilse, bir nerseden deyip bilse, yani bir nerseden jaralgan deyip bilse, ol adam Allah'a sıyrık kosup dedi. لأنه لو قال أنه على شيء فكان محمولا ديت. Өйткені ол деді, егер деді Алла Тағаланы бір нәрсенің үстінде деп айтатын болса деді. Онда ол Алла Тағаланы бір нәрсе көтеріп тұрған болады деді. لأنه لو قال أنه في شيء деді. Егер деді ол деді Алла Тағаланы бір нәрсенің ішінде дейміз, мына фис сама деп жүр ғой. Фис сама деген аспанның ішінде деген, немесе аспанның үстінде деген сөз. Aspanın üstünde dizeyem dursamız gün, aspanın içinde dizede dursamız gün. Ne üçün dizi? لَنَّهُ لَوْ كَنَّ فِي شَيْنِ لَكَنَ مَحْسُورًا دِيدِ Eğer dedi, ol dedi, bir nersenin içinde bulatmasa, ol şektiyeli bu kalı dedi. Şektiyeli bu kalı dedi, ol cancağınan nerseleri uğrağın şektiyeli bu kalı dedi. لَنَّهُ لَوْ كَنَّ مِنْ شَيْنِ dedi, eğer dedi, ol bir nersi din bulsa dedi, لَكَنَ مُحْدَتًا dedi. Onda ol jaratlıs bu kalı dedi. Bir nersi din desek, ol jaratlıs bu kalı dedi. Енді не үшін ол кісілер осы сөзді айтты десе, бұлардың барлығының сүйенетін сөзі Құран-ы Кәрім. Құран-ы Кәрімде Алла Субханаһу ва Тағала айтады: "Лайса камислихи шайун" дейді. Өз асында осы жерде камислихи дегенде каф сөзі, кыз сөзі, бұл қосымша әріп болып есептеледі. Қосымша әріп. Не үшін бұл қосымша әріп келді десе, Laysa деген сөзді қуаттау үшін. Өз әсінде Laysa шайун мислеху болу көрген. Оның ешбір ұқсасы жоқ деген. Бірақ Laysa кәмислихи шайун деп қойды. Не үшін олай деп айтты десе, оның ешбір ұқсасы жоқ. Енді дүниедегі заттар, ол арыш болады ма, ол курси болады ма, ол не нәрсе болады? Екі нәрсеге бөлінді. Біреу латоев, біреу кәсәев. Латоев деген нәрсе не? Араб тілінде. Латоев деген нәрсе, былайша біз айтатын болсақ, өте жұқады, жұқалығы соншалықты дәрежесін ұстай алмайсың. Ол не десе, мәселен, ауа. Мәселен, біз ауа осы жерде бар екен өмір сүріп тұрмыз. Кислород мына жерде бар, біз өмір сүріп тұрмыз. Егер мына жерде кислород болмаса, біз бәріміз мені тыпыр-тыпыр деп ар жаққа кетеміз де қаламыз. Бірақ біз осы кислородты ұстай аламыз ба? Жоқ. Бірақ біз білеміз, оны жұтып жатырмыз біз. Және екіншісі не десе, рух, жан. Аруақ дейді ғой мәселен, аруақ деп жан. Жан, рух деген сөзді, аруақ деген жандар деген сөз. Құран-ы Кәрімде Алла субхана ва тааала айтады: يسألونك عن الروح دي سنن روح جاي لسرايت دي پیغمبر صلی الله علیه و آله Алла субхана ва тааала Құранда нені адамдардан сыр қылған болса, жасырған болса, оны адамзат осы күнге шейін білмейді, қияметке шейін де білмейді. Соның біреуі осы рух. يسألونك عن الروح دي сенен рух жайлы сұрайды дейді. Құл ар-рух мин амри Робби. Пайғамбарымызға Алла тағала айтады, сен айтқын дейді, бұл рух жан Раббімнің ісі, яғни Раббімнен басқа ешкім білмейді. Біздің бәріміз білеміз, біз анамыздың қарнында болған кезде бізге жан кірді, біз қимылдай бастадық. Мына дүниеге келдік. Мына дүниеде өмір сүріп жатырмыз, жан бар екен, біз өмір сүріп жатырмыз. Осы жан шығып кетеді, біз мына дүниеде өміріміз тоқтайды. Енді осы жанды кім айтып бере алады? Егер біз осы жанды біз білгенімізде,
ustay алганымызда бир шишага сап коюп, аны Алаудун жынды устап турган сыяктуу устап өмүр сүрө берген болот деп да булай. Ким мына үйдөн кеткиси келет? Эч ким кеткиси келмейт да. Бирок мына жан чыгып кеткен кезде баарыбыз кетебиз. Ол жан каласак биз ауру болсак да чыгып кетет, денимиз сау болсак да чыгып кетет. Өткөн арабтар айтат: "Кам сахин мата бигур иллатин ва кам мазин ашаддахран" дейт. Канча дени сау адам бар дейт, эч кандай себепсиз кайтыш болгон дейт. Канча ауру адам бар дейт, асыр бою жасаган. Туулганда мүгедек болуп туулат. Буну эртең өлөт, ар күнү өлөт дейт, ал 100-100 аса өмүр сүрөт. Караңыз. Мен сол маселен жан, рух деген бул биз кол менен устай аламыз ба? Устай алмайбыз. Жана нур. Нурду да кол менен устай алмайбыз. Булар эмне? Булар латаевти. Дени касаев деген бир. Касаев деген кол менен устай мүмкүн бул нерселер. Мына мисалы стакан. Мына сууну кол менен устай алабыз. Мына Куранды кол менен устай алабыз. Мына агач, адам. Булар касаевтер. Алла субханаху ва тааала айтып жатыр да. Алла таала дейт, ана латаевке де окшомайт. Мынау касаевке де окшомайт дейт. Не үчүн десе жаңа Курандагы аят болгон дейт. Не үчүн маселен мынау көп аяттарга сахабалар деген табииндер маана берген жок. Имам Маликтин алдына келди. Маселен маган бирөө кат жиберди. Имам Маликтин сөзүн булай деп аударыпты. Имам Маликтин бирөө келип сурайт. Ар-Рахман алал арш истава, кайфа истава? Алла таала аршка истава этти, анын истивасы калай болду дейт. Яны маселен истава деген сөздү ул Имам Маликтин сурап аткандар биз сыяктуу казактар сурап аткан жок. Одан сурап аткандар арабтар сурап атыр. Жаңы истава деген сөзгө түшүнбеген соң сурап атыр. Эгер истава деген сөздү мынау казыр күндөгү салафи агымында жүргөндөр ойлаган сыяктуу ул көтөрүлдү деп түшүнөтүн болса, арышка орнукту деп түшүнөтүн болса сурамайт неде. Не үчүн Имам Маликтин алдына келип осу суроокту койду? Имам Малик не деп жооп берди? Имам Малик айтат: "Истивауху маълум ли? Кайфату мажхул ва суал ан бид ахрижуху ва мубтади". Алланын истивасы белгилүү дейт. Ол не деген? Алла истива деп айтты дейт. Истивасы белгилүү деген Алла истива деп айтты, ол белгилүү дейт. Вал кайфиат машгул дейт. Онун калай экенин белгисиз. Ошол жерде биз жана бир осу шындыкты айтып кетүүбүз керек. Ошол жерде Имам Малик биздин Имам Матурди, Имам Ашари айткан сөздү айткан жок. Имам Матурди, Имам Ашари ал кишилер кахара галаба деген сөз менен айтты. Яны Алла Таала аны аршты ээленип алды, жеңип алды, өзүнчө кылып меңгерип алды деген сөздү айтты. Имам Матурди, Имам Ашари. Имам Малик ошол сөздү айткан жок. Мынау салафи фиркасындагы адамдар айткан орнукту деген сөздү айтат да булар. Шыкты, саада деген бир бийикке чыгуу. Саада деген бийикке чыгуу. Вартафадан көтөрүлүү деген сөз. Аршын үстүнөн көтөрүлүү. Вастакар деген аршка отуруп алды деген сөз. Бул сөздү айткан жок Имам Малик. Имам Малик эгер ошол сөздү айтса, биздин арамызда мындай тартыш болмайт эле. Бирок Имам Малик айтты: "Ахрижуху ва мубтади" деди. Мынаны чыгарып жибер, мына бидгатчы экен деди. Мынаны чыгарып жибер, мына бидгатчы экен деди.